Тағы 4 ай, тағы 4 ай, тағы 4 ай. Сен де күтіп жүрсің бе? Мен солай шығар. Шынымды айтсам білмеймін, ойланып көрмеппін. Қойшы, күтетін шығарсың. Бәлкім менің ойым жаздап күтетін сияқтымын. Өзім де солай ойлап едім. Бірақ мен нені тағат таппай күтіп жүрмін? Тұп-тура 4 айдан кейін Дарингтудың кітабы шығады. Бұл сондай керемет. Дарингтудың келесі кітабы қандай қызықты, таңғажайып, жан түршігетін шытырманға толы болады деп ойлайсың. Ақырында Талакан қамалына жақындай ма? Содан кейін оның қорқынышты жебе өтпейтін қорғанысымен шайқасуға мәжбүр бола ма? Олай болса, ол шеберлігімен ұшқыр ойын және батылдығын ұштастырып жауға қарсы қолдана ма? Немесе оның келесі шытырман оқиғасында өте үлкен қорқынышты ауи сотылмен күресуіне тура келе ме? Ол жасырынып қалып, теріс айналып қашып кетеді. Немесе оған бар пәрменмен тұра ұмтылады. Бұрын соңды бастан кешкен сынақтармен салыстырғанда түкке тұрғысыз болып қалатынын біле тұра. Абайла! Оның енді 4 ай шыдайтынына сенімді емеспін. Сүйкімді пони, сүйкімді пони. Сүйкімді пони, сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони, әлемге ғажайып нұрыңды төк. Риясыз күлкі, мейірім, жүрекпен сыйларсың бізге. түрлі оқиғаның Сәніміз ғажайып, біздің әніміз бұл. Сүйкімді пони, біз болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Көмек. 3 ай 26 күн, 3 ай 26 күн, 3 ай 26 күн. Эй, Твайлайт, сен де күтіп жүрсің бе? ақыры келгеніне қуаныштымын. Понилердің барлығы мұнда не істеп жүр? Бүгін бізде сауық кеші. Солай ма? Сонда бүгін қандай мереке? Ұлттық кездейсоқ мерекелік кеш күні. Ол туралы ешқашан естімеппін. Бірақ пунш өте дәмді. Құпия қоспаны айта аламын. Бұл құпия. Ал мені неге ешқайсың шақырмадыңдар? Сені шақыруға мен барғанмын. Алайда сенің жұмысын қауырт болды ғой дейм. 12-ші рет Дарингтудың соңғы кітабын оқып жаттың. Я, енді 3 ай 26 күннен кейін келесісін оқи аламын. Сен естімегенсің бе? Келесі кітаптың шығуын тағы 2 айға кейінге қалдырды. Тағы 2 ай ма? Мен онсыз да ұзақ күтіп жүрмін. Тағы 2 айға шыдай алмаймын. Бұл мүмкін емес. Оған кепілдік беремін. Олар себебін айтты ма? Баспашы автор A.K. Ирлинг кітапты аяқтай алмай уақытты тағы 2 айға созғанын жаңағын айтты. Кекшейсің бе? Бірақ сен қалай менен бұрын біліп алдың? Мен ең жанкешті табынушымын. Мен де дәл сендей табынушымын. Ол кітаптар туралы саған айтқан мен болатын, есіңде ме? Дәл солай. A.K. Ирлинг менің ең сүйікті жазушым. Мен ол жайлы бәрін білем. Ол қай жерде туып өскенін, қай жерде әдебиетті оқығанын, Дарингтудың 1-ші кітабын қайда жазғанын. Ал үйі қай жерде? Білмеймін. Дегенмен біліп алуыма болатын шығар. Не болды? Қалай түсінбейсің? Жаңа кітапты аяқтауына кедергі келтіріп жатқан қандай да бір күнделікті үй шаруасына көмек керек шығар. Сол ұсақ түйекпен әуре болғанша әр сәтін шығармашылыққа арнасын мен үшін. Сонда мен сияқты табынушылар келесі кітапты оқуды ертерек бастайды. Өзің ойлаш. Біз оған кір жууға, дүкеннен азық-түлік әкелуге, тамақ әзірлеуге, басқа да көмек көрсете алар едік. Айтшы, мұны кім бағаламайды? Білмеймін. Менің ойымша ол жеке өміріне қол сұққанды ұнатпайтын тәрізді. Кез келген уақытта бас тарта алады. Мүмкін сенікі жөн шығар. Әрине менікі жөн. Сонымен оның мекен-жайы қандай? Мен осыны айттым ғой. Ол өзінің жеке өміріне араласпауын қаламаса, Эквестрияның түкпірінде өмір сүрер ме еді? Біз құрметпен қарауымыз. Мен бір үйді байқадым. Біз жақындап қалдық мына жаққа. Тоқтаңдар! Мәссаған, жоқ, не болған? Сірә басқа понилер оның жеке өміріне қол сұққанға ұқсайды. Мәссаған, біреулер бұл жердің астан кестеңін шығарыпты. Мүмкін, немесе мүмкін
Әйкей Ирлинг, нағыз салақ понидің өзі. Өзі аман сау деп үміттенем. Жоқ, егер ол бірдеңеге ұрынған болса ше. Солай, басқа кітап жазбауы мүмкін. Әрине, мен оны да уайымдаймын. Қатты уайымдаймын. Сендер мұнда не істеп жүрсіңдер? Әйкей Ирлинг. Біз істеген жоқпыз, ант етеміз. Менің үйіме не істегенсіңдер? Мұны істеген біз емес, Ирлинг ханым. Ай! Аман екеніңізді көріп, қуанып қалдық. Әрине, қазір қолайлы кез емес, бірақ сіздің кітаптарыңызды жақсы көретінімізді айтуға міндеттімін. Орнында екен. Тамаша! Бәлкім одан қазір жаңа кітаптың тезірек шығу үшін қандай көмегіміз керек екенін сұраудың уақыты келген шығар. Тез! Рейнбоу Дэш, бер келші, өтінем. Әйкей Ирлинг өзін жайына қалдырғанымызды қалайтынын нақты білдірді. Оның еркін құрметтеуге тиіспіз. Осыны одан да аналарға айт. Әйкей Ирлинг деген Бэрингту екен. Әйкей Ирлинг пен Бэрингту бір пони екен. Бұған сен алар емеспін. Қойшы сенде. Мен мұны онсыз да білгенмін. О, керемет! Мәссаған, шайқас деп осын айт. Бэрингту! Көп рахмет, Бэрингту. Өзің байқағаныңдай, бұл қазынаны іздеу жұмыстарымыз алдыңғы жолы сәтті болмаған еді. Бізге оны тауып беріп жақсылық жасадың. Қайтарып бер, Кабалерон. Сен үшін доктор Кабалерон. Ол Бэрингтудың 4-ші кітабының және түстер шайқасының кейіпкері. Ол шытырман оқиғалардан. Білемін, бірақ ол бас тартқан. Мүмкін емес, нағыз Бэрингту мен нағыз Кабалерон. Тауып көрейін. Сені осы іске жұмсаған Ауисотл. Сол үшін Сақинаны ұрладың. Талакан қамалын сәуегей болжамындағыдай 8 ғасыр басқару үшін. Солай ма? Бағытың дұрыс. Алайда олай емес. Мен бұл Сақинаны оған сатып байым да, тыныштықта өмір сүретін болам. Кабалерон, сен ақылыңнан адастың. Сен аңғарды 8 ғасыр бойына үлкен апатқа душар етесің. Базарға барайық, понилер. Бәлкім араласып көмек көрсету керек шығар. Дәл солай. Бәрі дұрыс па? Өзім істейм. Оның көмектескісі келді, Ду ханым. Бэрингту ешкімнің көмегіне мұқтаж емес. Ол өз мәселелерін өзі шешеді. Оған көмектесу керек. Оның не дегенін естідің бе? Ол бәрін жалғыз істейді. Не болғанын көре тұра шеттеп қала алмаймыз. Қауіп төніп тұрғанын білесің. Ауисотл 3-ші кітап заманынан бергі Тиноктитлан хаузын билеп төстегісі келеді. Рас солай. Бірақ 4-ші кітапта ол Ауисотлды жеңіп күнәдан тазарту бойтымарын алып қалып, Кейтсвокль патшайымын қара сиқырдан құтқарып, сәулелі қалқанмен қорғайды. Разданның сәулелі қалқаны Скорхероның сиқырына қарағанда осал. Рейнбоу Дэш, Сақиналар Тиноктитланның 4 жағында орналасқан. Олар сиқырдың күшін жояды. Жаңа ғана Кабалерон ұрлап кеткен Сақина Тиноктитланды қатыгездікпен ұстау үшін қараңғы мұнараның билігін қайта қалпына келтіруге жетпей тұрған бөлігі болуы мүмкін екенін ойламадың ба? Шынында, Рейнбоу Дэштің сөзінің тура болып шығуы әбден мүмкін. Кеш болмай тұрғанда Бэрингтуға Сақиналарды қайтаруға көмектесуіміз керек. Ай, жарайды. Бірақ әлімізді білмей, әлек болып жатқан сияқтымыз. Жоспарды мұқият құруымыз қажет, достар. Мен келе жатырмын, Бэрингту! Бұл жоспар емес!
Алға! Таптым! Мен келдім, Дарингтоу! Шытырман оқиғаны ең батыл, ең керемет, ең ғажап батырмен бірге бастан кешіру үшін! Ой, қазір 1 минут. Жай ғана бір шытырман оқиға, түкте емес. Жинақы бол, осылай. Дей тұрған мен Дарингтоумен бірлесіп шайқасу. Вау! Бәлкім онымен бірге суретке түсуге мүмкіндік болып қалар. Енді сабаңа түс. Ол да басқа понилер сияқты жай ғана пони. Тағасы жоқ тұяқтармен, ерлігімен бұзақы жігіттердің әскеріне бір өзі тойтарыс беретін қаһарман. Және... Ой, бұл ауыр тиді. Ой, Доғар! Сен екенсің ғой. Тоқта, кетпе! Тезірек ойлан, бұл саған берілген мүмкіндік. Оны таңғалдыру керек. Сәлем, мен сенің нағыз табынушыңмын. Тоқта, саған көмектесуіме рұқсат ет. Шын сөзім, бір қажетіңе жарармын. Егер маған мүмкіндік берсең. Мен жалғыз жүремін. Мені тобыңа қосшы, бір-ақ рет. Менің жұмысым құпияға толы. Кімге сенуге болатынын ешқашан білмейсің. Сондықтан ешбір пониге сенбегенім дұрыс. Егер сен ешкімге сен алмасаң, бұл бірде-бір пони сенім артуға лайық емес дегенді білдірмейді. Тыңда, менің дауласып тұратын уақытым жоқ. Менің де, алға! Онымен сөйлескеніме таңым бар. Сонымен, олар төбеден қала базарына түспес бұрын тамақтанып алайық деп шешкен. Я, түсінікті. Сен оларға қақпан құрайын деп жатырсың. 4-ші кітаптағы патша үңгіріндегі оқиғалардай, немесе 3-ші кітаптағы төменге түсіп 3 жігітті қанатыңмен қағып түсірген кездегі шебер айла. Немесе мүмкін, жарайды, дымымды шығармаймын, жай ғана тыныш отырып бақылаймын. Сонымен қандай торул ұйымдастырасың? Вау! Маған сіздерде сатылуы мүмкін бір ерекше зат бар деген сыбыс жетті. Менің келісіп қойған алушым бар, әйткенмен ол бұл жерде жоқ. Сол себепті келісуіміз мүмкін. Кавалерон! Ауисотл! Сақина! Сабыр сақта, Рейнбоу Дэш. Ол Сақинаны алды. Сақинаны бер, Дарингтоу. Оны маған бер. Жоқ, Ауисотл. Білесің, сені жақсы көрем. Бірақ дұрыс табысын жасамайынша, саған Сақинаны бермейм. Қызықтырып қойдың. Себебі достарымның да ұсыныстары бар. Алға! Алға, Дарингтоу, алға! Алға! Дарингтоу, сенің қалпағың менде. Оны саған лақтырайын ба? Дарингтоу! Дарингтоу! Ай! Уайымдама, Дарингтоу, мен саған көмектесемін. Ай! Қажет емес. Сен онсыз да жеткілікті көмектестің. Мен сонда не білдірдім? Таптық ау, әйтеуір. Бәрі дұрыс па? Тез көрсет, қай жерің ауырып тұр? Мына жерім. Дарингтоу Сақинамен бірге қорқынышты Ауисотлдың қолына түсіп қалды. Бәрі менің кесірімнен. Рейнбоу Дэш, мұны әдейі істемегеніңе сенімдімін. Жарайды, үйге қайтайық. Біз үйге қайта алмаймыз.
Бәрінен бұрын қазір оған көмегіміз қажет. Шытырман оқиғаға тап болғанымның себебі көмектесуге тырыстым. Туайлайт, сен дұрыс айтыпсың. Араласпауым керек еді. Тыңдаш, бұл жерде әлде бір жайттар орын алып жатыр. Берингтудың әрбір кітабында тап осылай болады. Біз оны тастап кете алмаймыз. Ол менің көмектескенімді қаламайды, Туайлайт. Бәлкім солай шығар, алайда ол көмекке мұқтаж. Жоқ, менің қаһарманым менсіз де жеңіп шығады. Саған не болған? Қалпағын қағып кеп, понилердің бәріне көмекке асығатын Рейнбоу Дэш қайда? Немесе дулығасын қазіргі жағдайға Ол байланысты. осында, істейтін ісі жоқ. Оның орны үйде. Иә, сен Берингтуды бір тұтасың, алайда өзіңді жер сезінетіндей дәрежеде оны асқақтатудың керегі жоқ. Ол қамалда, біз осындамыз. Оның артынан бармасақ, бізге жараспайтын қылық жасаймыз. Сен де жүр. Сонымен, бізбен біргесің бе, жоқ па? Беріл, Ауисотл, әйтпесе сенің көзіңді жоюыма тура келеді. О! О, Деринг-ду, сенің әзілдеріңді сағынатын болам. Ал енді менің кетуім керек. Сақиналарды біріктіру рәсімін бастап, сол арқылы 800 жылға орнайтын апатқа жол ашам. Ұстадым. Сенің де қанатың бар ғой. Өзімнің де қолымнан келер еді, Рейнбоу Дэш. Әрине, мен әншейін саған мынау керек бола ма деп ойлағанмын. Саған жалғыз өзім жұмыс істейтінімді айтқан сияқтымын. Ал мен саған жалғыз жұмыс істемейтінімді айтқанмын. Сақинаны таста, Хуит! Атың кім еді сенің? Сақинаны жылдам салыңдар. Ұстаңдар оларды! Менімен жүр. Сақиналардың барлығын шешуге көмектес. Егер ең астындағы үлкен сақинаны шығара алсақ, қамал түгелдей құлайды. Бастапқыдағы жоспарың осы ма? Қамалға кірудің бір амалын табуым керек. Әдейі істеген екенсің ғой. Мен ойласам, Бірақ сақиналардың салмағын есепке алмаппын. Иә, кейде көмек артық болмайды. Тоқтатыңдар! Сенің де қанатың бар ғой. понилер, қашыңдар. Қазір қамал құлайды. Деринг-ду, мен сенің кегімді алам! Сенсіз қолымнан келмес еді, Рейнбоу Дэш. Мен кітапты аяқтауым керек. Ең керемет пони мен ең керемет шытырман оқиғаны бастан кештім. Бірақ бәрін бүлдіріп алуға шақ қалдым.
Оның кереметтігіне елігіп кеткенім сонша, өзімнің керемет екенімді ұмыттым. Оған басқаларға сенім артудың жақсы болатынын көрсетудің сәті түскеніне қуаныштымын. Әйкей Ирлингтен сәлемдеме. Мәс саған! Жаңа кітапты басқа понилер ала алмай тұрып, бір апта бұрын алып отырмын. Мәс саған, ғажап! Деринг-2 және тағдыр сақиналары. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2023 жыл